Атырау облысы әкімдігі мен Бәйтерек холдинг арасында кәсіпкерлікті дамыту мәселелері талқыланды. Бүгін облыс әкімі Серік Шапкенов, Бәйтерек ұлттық басқарушы холдингі басқарма төрағасы Қанат Шарлапаев бастаған делегацияны қабылдады. Кездесуде Серік Шапкенов облыстың даму үдерісіне Бәйтерек холдингі тұрақты қолдау көрсетіп келе жатқанын жеткізді. Сонымен қатар аймақта қандай да бір жобаларды іске асыру үшін өндіріске қолайлы өңір екенін баса айтты. Атырауда бір жерінесе өзінің потенциалы басқасы жеткілікті. Сондықтан біз қай уақытта да осы бағдарламаларда мысалы бірігіп қарауға дайынбыз. Көп мәселелерді жаңа талқылап жатырық. Ортақ істеп жатқан игі істер де бар. Әлде алдымызға қойып отқан мақсаттарымыз бар. Мен ойлаймын, осы бүгінгі кездесуден кейін сіздің менің әріптестерім бірлесе отырып ары қарай жұмысты атқарады деп бізге жаңа серпін береді. Мына ішінде жаңа айтылып отырған мәселелердің бәрі оңды. Жиында Атырау облысының даму келешегі, инвестициялық ынтымақтастық мүмкіндіктері және холдингтің қолдау құралдары арқылы бірлескен жобаларды іске асыру жайы талқыланды. Сонымен қатар KPI компаниясының мұнай кластерін одан әрі дамыту, кәсіпкерлікті қолдау бағытында субсидиялау үшін қаржы бөлу, агроөнеркәсіпті дамыту, тұрғын үй кешенін салу мәселелері көтерілді. Өз кезегінде Қанат Шарлапаев еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуында Атырау облысының орны ерекше екенін, өңірдің дамуы холдингтің басты назарда екенін айтты. Бәрімізге мәлім, елімізді әлеуметтік экономикалық дамуында Атырау облысының авар орнын айрықша екендігін өздеріңіз жақсы білесіздер. Бірақ аймақты экономиканың тұрақты дамуы Бәйтерек холдингтің әрдайым назарында. Бәріміздің ортақ мүддеміз Атырау облысының әлеуметтік экономикалық дамуының 2022-2025 жылға дейінгі кешенді жоспарының сапалы орындалуы. Осы орайда холдингтің қолдауымен Атырау өңірінде экономикалық тікелей әсер ететін жобаларға шамамен 900 миллиард теңге қолдау көрсетілсе, халықты әлеуметтік қолдау құралдары арқылы 44 миллиардтан астам теңге қолдау берілді. Айта кету керек, Бәйтерек холдингі Атырау облысының әлеуметтік экономикалық 2023-2025 жылдарға арналған кешенді даму жоспарына сәйкес, қазіргі уақытта бизнесті дамытуға 900 миллиард теңге, халықты тұрғын үймен қамтамасыз ету шараларына 44 миллиард теңгеден астам қаржы бөлді. Нұрсұлтан Нұрсейіт, жаңалық қызметі.